Заңға қайшы әрекет жасаған балаларды түрмеге қамамай, олардың оңалуына мүмкіндік беру керек. Біріккен ұлттар ұйымы өкілдері осындай мақсатта еліміздің Маңғыстау облысы, Өскемен және Қызылорда қалаларында пилотты жоба әзірледі. 2013 жылдан бері жүзеге асырылып келген жұмыстың нәтижесі жақсы дейді мамандар. Мәселен, Шығыс Қазақстан облысында 2013 жылы қылмыс жасаған 345 бала тіркеуде тұрса, биыл олардың саны екі есеге азайған. Себебі бұл өңірлерде тәрбие беру арқылы сот жүйесінің баламасы ойластырылды. Яғни арнайы оңалту орталықтары ашылды. Құқық бұзушылыққа барған балалар мен психолог, әлеуметтік мамандардың жұмыс істеді. Жалпы елімізде қылмыс жасаған жасөспірімдерді арнайы мектептерде оқшаулауға үкіметтен 221 мың теңге бөлінеді. Ал ЮНИСЕФ ұйымы ұсынған жобаға сәйкес айына 19 мың теңге жұмсап, баланың санасын өзгертуге болады. Яғни 10 есе арзан. Өзге бір статистикалық мәліметтерге жүгінсек, арнай мектептердің және колониялардың ұсталған балалардан 91% қайта қылмыс жасайды екен. Ал сәт жүзеге асырылған жоба алдағы уақытта еліміздің барлық өңірлеріне енгізілмек. Өскеменде соңғы 3 жылда кәмелет жасқа толмаған 120 бала қылмыс жасаған үшін тіркеуде тұрған еді. Олар бір жыл бойы бақылауда болды. Сол уақытта олармен психолог, әлеуметтік қызметкерлер жұмыс істеп, атқарылған жұмыстардың нәтижесінде тіркеуден 100-ден астам жасөспірім алынды. Биыл бұл бағдарламаға 36 бала бағытталды.